Университет жаңа жағдайда академиялық адалдық қағидаларын сақтау шарттарын қамтамасыз ету үшін қысқы сессия кезінде автоматты прокторинг жүйесін қолданады. Онлайн прокторинг сервисі немесе басқаша айтқанда, емтихан кезінде білім алушыларды бақылау, білімді объективті тексеруге және бағалауға мүмкіндік береді. Прокторинг технологиясын қолдану үшін студенттерге микрофон, веб-камера, компьютер, интернет қажет. Автоматты прокторинг алгоритмдері студентті анықтап, емтихан нормаларын бұзу қаупі тұрғысынан оның мінез-құлқын талдайды. Нәтижесін автоматика жұмысын бақылайтын және түзейтін прокторға хабарлайды. Пайдаланушының идентификациясы бетті тану алгоритмдеріне негізделген. Студенттің веб-камерасынан алынған сурет жүйедегі анықтамалық кескіннің бірімен немесе олардың комбинациясымен салыстырылады. Прокторинг жүйесі ереже бұзушылықты автоматты түрде тіркейді және ол туралы прокторға хабарлайды. Жүйе мынадай іс-әрекеттерді ереже бұзушылық деп қарастырады. Тест тапсырушының белгіленген уақыттан артық экраннан басқа жаққа қарауы, компьютердегі белсенді терезені ауыстыру, білім алушының емтихан тапсыру орнын бос қалдыруы, білім алушының жанында бөтен адамның болуы, студенттің микрофоны арқылы алынатын дыбыс жазбасында бөгде дауыстың болуы, білім алушының орнына бөгде адамның емтихан тапсыру әрекеті. Прокторинг жүйесі арқылы алынған барлық деректерді прокторлар талдайды. Білім алушылардан емтихан тапсыру ережелерін сақтауды, сонымен қатар кез келген сұрақ туындаған жағдайда университет сайтындағы виртуалды ректорат арқылы виртуалды деканаттарға, виртуалды кафедраларға хабарласуларын сұраймыз. Баршаңызға сәтті сессия тілейміз.